Ассалаумағалейкум қазақ елі, Еуразия бірінші арнасында басты жаңалықтар, ақпараттардың айтаманы ғалым кәлмен. Әуел әлқисасынан бастайын. Қайырымдылық қорларының басшылары шалқып жүр. Олар өздеріне миллионда байлық жазып алған дейді. Нақты сумалар ол расымен ба, өтірік па, заң бойынша ондай құжаттар жоқ. Танымал блогердің айтуынша, қайырымдылыққа ақша жинайтындардың арасында алаяқтық үшін сотталғандар көп екен. Кредиттер кешіріледі. Қазақстанның жоғарғы соты арнайы әзірленіп жатқан ұсыныс туралы айтты. Оған сенсек, тағы біраз адамның берешегі қарыз дәптерден сызылып тасталуы мүмкін. Доллар қайда барады? Тағы аспанға қарады. Сарапшылар ақштың валютасы 500 теңгеден асып жығылады деп отыр. Бұл қымбатшылық қайта өршиді деген сөз емес пе? Мемлекеттік жәрдемнің жаңа түрі пайда болды ма? Төтенше жағдайлар министрлігі 100 мыңнан астам үйді бақылауына алды. Олардың барлығына әкімдіктермен және еріктілермен бірлесіп атаулы көмектер көрсетіледі. Қатыгез перзент. Солтүстік Қазақстан облысында ер адам анасын айуандықпен өлтіріп, денесін үйімен қосып өртеп жіберген. Жаға ұстатарлық оқиға Есіл ауданына қарасты Явленка ауылында болған екен. Қазір осы іске қатысты тергеу жүріп жатыр. Кеше кешқұрым құтқарушыларға осы елді мекенде жер үйдің өртеніп жатқан жайлы хабар келген. Мамандар оқиға орнына дереу жетіп тілсіз жауды өшіргеннен соң үйден әйелдің денесін тапқан. Алайда оның ажалы өрттен келмеген болып шықты. Өрттен кейін мәйіті өз үйінен табылған Есіл ауданының Явленка ауылының тұрғынын өлтірген үшін полиция 30 жасар ер адамды анықтап ұстады. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу жалғасып жатыр. Жағдайлар анықталуда. Қостанайда 10 айлық нәресте шетінеп кетті. Қайғыдан қан жұтқан баланың анасы мұны дәрігерлердің салғырттығынан көріп отыр. Сәби 1 қарашада қалалық аурухананың инфекциялық бөліміне түскен. Тынысы тарылған балаға мамандар дұрыс ем-дом жасамады дейді. Ал ақ халаттылар дереу тиісті ем-шараны бастауға туыстауыр тосқауыл болды деп отыр. Я разговаривал с бабушкой. Әжесімен телефон арқылы сөйлестім. Ал анасын көрген жоқпын. Себебі сол күндер демалыста болғам. Әжесімен әріптес ретінде сөйлескенімде антибиотиктерді қолданудан түбегейлі бас тартты. Тек ем-шара барысында аспомокс тұтынуды сұрады. Ал аталмыш дәрмек амбулаторлық ем кезінде ғана қолданылады. Антибиотиктерден ағзаға әсері әлсіздеу келеді. Қазіргі таңда бұл іс бойынша полицейлер тергеу жүргізіп жатыр екен. Ал марқұмның анасы дәрігерлердің ем-дом жасауына ешқандай қарсы болған жоқпыз деп отыр. Бірде-бірлік менің либо күйеуімнің аузынан отказ, біз реанимацияға бермейміз деген сөз шықпаған. Әйтпесе мен оны баланы бермей-ақ, ол қасымдағы өлетін еді ғой. Өлеріне 2 сағат қалғанда олар алып кетіп, мамасының қасында өлмесін деп әдейі алып кеткен. Қағаздарын көрсетсінші, ата-анасы, мамасы бастатты деген сөзді қайдан шығарып тұр, соған вообще түсіне алмай жатырмын. Жылыту маусымы басталғалы жеке үйлердің өрті жиілеп кеткен. Оған жылу жүйелерінің ескіргені және мерзімі өткен газ баллондары себеп. Жылда қайталанатын бұл мәселе бүгін үкіметте тағы талқыланды. Премьер-министр бұған өңір әкімдерін кінәлап, қауіпсіздік шараларына көңілі толмайтынын айтты. Бірақ айтқаннан не өзгерді? Бәлкім тілшіміз білер. Елімізде жылыту маусымы басталғалы 130-дан астам үйден өрт шығып 20 адам көз жұмған. Жазатайым жағдайлардың басым бөлігіне қазандықтар мен пештердің істен шығуы себеп. Көпшілігі ескіліп сау тамтығы қалмаған. Бұдан бөлек тұрғындардың да қарапайым қауіпсіздік шараларын сақтамауы жағдайды одан сайын қиындатып отыр. Сондықтан биыл министрлік әсіресе әлеуметтік осал топтағы отбасылардан бастап барлық үйлерді қатаң тексереміз дейді. Көбінесе осы санатта балаларды ересектердің қарауынсыз қалдыру себебінен балалардың топтық өлімі орын алады. Осындай оқиғаның бірі Жетіқара қаласында 11 қазанда болды. Нәтижесінде өрт салдарынан үйде қараусыз қалған 5 бала қаза тапты. Аталған фактілерді ескере келе, әлеуметтік осал топтарды министрлік өзінің ерекше бақылауында ұстауда. Бүгінде есепте тұрған 100 мыңнан астам үй бар. Министрдің айтуынша биыл 100 мыңнан аса үйге атаулы көмек көрсетілген. Өрт датчиктері орнатылып, жылу беру жүйелері тазартылыпты. Дегенмен жиында үкімет басшысы бұл жұмыстар барлық өңірде бірдей қарқында жүріп жатпаған жеткізді. Кей өңір әкімдерінің жұмысы тіпті көңіл көншітпейді. Жетісу, Ақмола, Ақтөбе облыстарының және Алматы қаласы әкімдіктерінің бұл бағыттағы жұмыстары мардымсыз екенін атап өткім келеді. 2%-дан 14%-ға дейін ғана қамтылған.
Аталған әкімдіктер жұмысты күшейтіңіздер. Бектеніп жылу беру кезеңі енді ғана басталса да тұрғын үй секторларында 2 күннің бірінде өрт шығатынын айтады. Оның тағы бір себебі әбден ескірген тұрмыстық баллондарды пайдалану. Суық түскелі үйлерде газ баллондары жарылған 8 жағдай тіркеліпті. Оның ішінде қолданылғанына 50 жыл болғандары да бар. Сол себепті премьер-министр оқыс жағдайларды барынша азайту керек деген тапсырма берді. Жалпы бұл күрделі мәселе екенін атап өткім келеді. Тұрмыстық газ баллондарын жасап шығару ұзақ уақыт бойы шешімін таппай келеді. Қайта жыл өткен сайын күрделеніп барады. Өнеркәсіп министрлігіне мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, баллондар өндірісін ұйымдастыру бойынша шаралар қабылдауды тапсырамын. Енді салаға жауаптылар мәселені реттеу үшін қолдан келгенде жасаймыз деп отыр. Ол үшін биыл министрлік 728 арнайы автотехника мен 18 мыңнан астам құрал жабдық сатып алуда екен. Олардың арасында 2 дрон бар. Жаңа құрылғы өрт сөндірушілердің жұмысын едәуір жеңілдетпек. Әрқайсысы 120 миллион теңге тұратын коптерлер би ғимараттардағы қызыл жалынды сөндіруге қауқарлы көрінеді. Қандай ерекшелігі бар? 150 метрге дейін жоғарғы биіктікке көтеріліп, өртті сөндіре алады. Кез келген біздің өрт сөндіру көлігіне жалғанып, рукавын тартып, сол жақтан қанша уақыт қажет болса да, соны өрт сөндіру жұмыстарын атқара алады. Біз үшін ол бірінші тәжірибе, біз ойлаймыз, оны ары қарай тағы да жетілдіреміз. Министрлік жазатайым жағдайларды азайту үшін әр отбасы қауіпсіздікті барынша сақтау қажет дейді. Себебі көпшілігі қысқа дайындық шараларына салғырт қарайды. Тіпті түсіндірме жұмыстарын жүргізуге келген мамандарда үйлеріне жақындатқысы келмейтіндер де табылады екен. Үйлерінің осындай бейқамдығы жағдайды реттеуге кері әсер етіп отырған көрінеді. Ақан Илам, Иманбек Нұрғали, Еуразия бірінші арнасы. 16 жастағы мектеп оқушысын жезөкшелікке мәжбүрлегендер жауапқа тартыла бастады. Істі Қызылорда қаласының нөмірі 2-ші соты жабық қарап, 21 жастағы айыпталушыны 4 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айырды. Ол жәбірленушіні масқаралайтын мәліметтерді жариялаймын деп 700 мың теңге талап еткен, онсыздай сөмкесіндегі 35 мыңды қорқытып тартып алыпты. Сотта күдіктінің кінәсі толық дәлелденді. Жәбірленушіден жауап алынған. Оқиға орнынан табылған айғақ заттар көрсетілген. Ал жалпы осы іс бойынша 11 адам тергеліп жатыр екен. Қылмыстық кодекс 194 баптың 2-ші бөлім 1-ші тармағымен кінәлі деп танылсын. Оған 4 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан тағайындалсын. Жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіздік мекемесінде өтеу белгіленсін. Сотталушы тынысқа қолданған күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы өзгеріс қалдырсын. Жаза өтеу мерзімі 2024 тамыз айының 16-сынан бастап есептелсін. Бұл сұмдық қылмыс жайлы мамыр айында белгілі болды. Мектеп бітіргелі жатқан түлектер өз сыныптасын ақпаннан бастап бопсалап, жарты жыл бойы жезөкшелікке салған. Бұл іске ұл мен қыз өздерінің аға әпкелерін де тартыпты. Әке шешең айтсаң өлтіреміз деп қорқытып есірткі беріп ұйықтатқан. Тіпті тәнін саудалағандар Шымкенттің еркектеріне дейін апарған. Ал жәбірленушінің шотына 1000-нан астам адамнан ақша түсіпті. Осылайша қаскөйлер айына кемі 2-3 миллион теңге пайда көрген. Арнамызға жазда эксклюзивті сұхбат берген жәбірленушінің әпкесі қаскөйлердің сіңіліме көрсетпегені жоқ деп еді. Воск жаңағыдай тамызып ағызған, үстін күйдірген, қызды зорлаған бірнеше рет. Ол сатқан қызды, бұның суретін салып, бұл қызды сайттан сатқан. Бұл қыз 120 мың, 150 мың бір түнде таптырған. Қуандық Бишімбаевты ата-ана мәртебесінен айыруға жетті. Осылай деп 4 ай бойы жанайқайын жеткізіп жүрген экс-министрдің бұрынғы әйелі Назым Қаһарманның талабы тағы орындалмады. Елордалық сот бірінші сатыдағы соттың шешімін күшінде қалдырды. Атап өтерлігі Назым Қаһарман бұған дейін де бірнеше рет арыз жазған еді. Бүгінгі сот отырысы жабық өтіп, оған Бишімбаев онлайн қатысқан. Процесте ол қыздарының тегін өзгертуге қарсы еместігін жеткізіпті. Ал апелляциялық алқаның шешіміне разы болмаған Назым Қаһарман енді жоғарғы сотқа шағымданам дейді. Бірнеше өңірде діни экстремистік әрекеттерді ұйымдастырғандар ұсталды. Тергеу изоляторына қамалған 5 адам Алматы қаласында, сондай-ақ Алматы және Ұлытау облыстарында жат ағымды насихаттаған. Қылмысқа қатысы болуы мүмкін тағы 17 кісіге тұрғылықты жерінен ұзап шығуына тыйым салынды. Тінту барысында күдіктілердің мекен жайынан діни әдебиеттер мен басқа да заттай айғақтар тәркіленді. Теріс ағымды насихаттағандардың 4-еуі бұрын экстремистік қылмыстар жасаған үшін сотты болған екен. Ал 9-ына бұған дейін ресми ескерту беріліпті.
Доллар қымбаттап барады. Еліміздегі ақша айырбастау орындарында көк қағаз 500 теңгеден сатылып жатыр. Ал келер жылы 507 теңгеге дейін көтерілуі мүмкін. Қаржыгерлер қауымдастығының сарапшылары осылай болжап отыр. Ұлттық валютаның құлдырауына әдеттегі сол факторлар әсер етеді. Ол мұнай бағасының құбылуы, базалық мөлшерлеменің төмендеуі, импорттың өсуі мен сыртқы қарызды өтеу. Сарапшы Арман Байғановтың айтуынша доллардың қымбаттауының негізгі себебі мұнай бағасының төмендеуі. Бір аптада Brent баррелінің құны 4,5% арзандаған. Елге табыс әкелетін негізгі экспорттық өніміміз дәл осы шикізат болғандықтан валюта бағамы да мұнайға тура пропорционал. Бұл ретте көп нәрсе ОПЕК+ елдерінің ұстанымы және ақш-тың шешімдеріне де байланысты. Сейчас переизбранием Трампа Доллар бағамына Трамптың қайта сайлануы тағы бір әсер етуші фактор. Қазірдің өзінде американдық доллар нығайды. Индексі шетелдік валюталарына қатысты 1,5%-ға артты. Оның кері тұстары да бар. Трамп Париждегі климаттық келісімнен шыққысы келеді. Соған байланысты қазір қара алтынның айтарлықтай төмендегенін көріп отырмыз. Доллардың қымбаттауына ақш пен Қытай арасындағы сауда бәсекелестіктері де әсер етеді. Ал Қазақстанның қаржы нарығында жыл соңына дейін елеулі өзгерістер күтілмейді. Қаржыгер Олжас Байділдинов қазіргі теңгенің құлдырауына мұнай бағамынан гөрі ішкі трансферттер мен сыртқы қарыздар әсер етіп жатқанын айтады. Мұнай баррелінің $70 құрауы фьючерстік келісімнің көрінісі. Бұл жағдай қазір қаржы нарығына ешқандай әсер етпейді екен. Қазіргі жағдайда бұған мұнай бағасы әсер етіп отырған жоқ. Мемлекет тарапынан бюджетті болжау үшін негізгі көрсеткіштердің бірі мұнай бағасы мен Қазақстандағы орташа жылдық өндіріс. Бірақ қазіргі уақытта валюта бағамы мемлекеттік шығындарға байланысты әлсірейді. Бүгінгі таңда бюджеттегі мемлекеттік шығыстардың жартысы ұлттық қордан, несиелерді немесе мемлекеттік қарыздардан түсетін трансферттер. Сондықтан бұған мұнай бағасы біз ойлағандай әсер етпейді. Елімізде интернет алаяқтардың құрбаны болғандардың қарызын кешіру керек. Бұл туралы жоғарғы соттың халықаралық кеңес отырысында айтылды. Бастаманы судьялар Мәдениет Омарбекова мен Баян Тоқтарова көтерді. Өйткені қарапайым халықты алдап соғып, кредит алатындар соңғы 2 жылда қатты көбейіп кеткен. Биыл 2022 жылмен салыстырғанда мұндай азаматтық істердің өсімі 270%-дан асқан. Бұған тосқауыл қою үшін бірқатар ұсыныс жасалды. Мәселен, егер несие клиенттің қатысуынсыз құйтырқы жолмен берілгені сот актісімен анықталса, қаржылық ұйымдарды берешекті есептен шығаруға міндеттеу керек. Заңнамаға зейнеткерлер мен халықтың осал топтар үшін шектеулер енгізу жайлы түзетулер енгізу қажет. Іле-шала осы бастамаға қаржы нарығын реттеу агенттігі жауап қатты. Ведомствоның мәліметінше қолданыстағы заңда бұлар қарастырылған екен. 20 тамыздан бастап клиенттің биометриялық идентификациясын жасамай, онлайн микрокредиттер мен онлайн банктік зайымдар беруге тыйым салыныпты. Елімізде жанар жағармайды сыртқа шығаруға қойылған шектеу 2026 жылға дейін ұзартылды. Энергетика министрлігі әсіресе оңтүстік өңірлерде мұнай өнімдерін тұтыну артқанын айтады. Сондықтан әуелі өзімізді қамтамасыз ету үшін экспорт тоқтатылды. Соған қарамастан ай сайын 10 мың тонна отын заңсыз тасымалданған. Құқық қорғау органдары жанармайдың көбінесе бүркеншек тауар ретінде рәсімделіп жөнелтілетінін анықтапты. Айта кетерлігі, бізде мұнай өнімдерінің бағасы өзге елдермен салыстырғанда кемі 17, тіпті 107%-ға арзанырақ екен. Айналаңның бәрі жарқырап тұрғанда қараңғы қапаста отыруда қиын. Жарық шамдары жалт-жұлт етіп, аспандағы ай жұлдызбен жымыңдасқан Аруғалы Алматының ортасында тас түнек тұңғиық бар. Құдды бір ғарыштағы қара тесіктей сол маңайға электр энергиясы жетпей-ақ қойды. Салынғанына 10 жылда болмаған үйдің жылусыз, тіпті сусыз отыратын күні көп. Қараңғыда қар отау, мұң наласы бар отауға тілшіміз барып келді. Мына көп қабатты үйдің тұрғындарын романтик деп ойлап қалмаңыздар. Балауыз шамдарды кешкі ас ішу үшін емес, тас қараңғыда қалып қоймау үшін жағады. Ал далаға шыққанда тас қараңғы болғандықтан мынандай қол шамдармен жүреді. Себебі жарық бір өшсе, бірнеше тәулікке дейін болмайды дейді. Так поднимаемся по ночам теперь. Света нет, ни в подъезде, ничего не работает, лифты не работают. Бұл қаланың дәл ортасындағы баспана. Көп қабатты үйдің пайдалануға берілгеніне 10 жылда болмаған. Бірақ электр желісінің әбден тозығы жеткен салдарынан 4-1 үйдің тұрғындары оның зардабын тартып отыр. Электр қуаты бір сөнсе, ұзағынан кетеді екен. Айына бір рет обязательно бір сутка 24 сағат ерунда.
Болды 2 суткада свет болмаған. Енді акиматқа, светке звондасақ еш қайсысы дұрыс жауап бермейді. Қай уақытта жабылады, қай уақытта жанады, не істеп жатыр, ешкім жауап бермейді. Жүргенің сандалдына көшеде. Қуат көзінің болмауы жұртшылықты әбден әбігерге салуда. Лифт жұмыс істемейтіндіктен қарт кісілердің жоғары көтерілуі қиындаған. Ол аздай жылу мен суда жарық қосылғанша болмайды. Ас ішу түгілі бір шәугім шай қайнатуға зар болады. Жоғары кернеулі электр желісі жер астымен жүргізілгендіктен оның ақауын табу кейде бір тәуліктен екінші тәулікке дейін созылады екен. Мәселені айтып, қалалық әкімдікке талай барыпты. Бірақ мәселенің шешімін тапқаны шамалы. Соңғы 2,5 жылда бізде свет жиі өшеді, жарық. Көбіне бізде 1 суткадан асып кетеді. 1 сутка, 1,5 сутка, 2 сутка. Жазды күні өшкен кезде бізде кондиционердің барлығы істемейді. Екіншіден бізде холодильниктің барлығы істемейді. Біздің алған барлық продуктымыз қорытылады. Оның барлығы бізге материальный ущерб болып есептеледі. Тұрғын үйлерді құрылыс басқармасы салыпты, ал электр желілері энергетика басқармасына тиесілі. Алатау жарық компаниясымен қалалық әкімдік келісім шарт жасасып, электр желісін жабдықтаушы мекемеге сенімгерлік басқаруға беріпті. Алғанымызға бірнеше күн болды деген мамандар енді бұл жағдай қайталанбайды деп сендірді. Ол әкіметтің балансында ғой. Қазір бізге жаңағы доверительный управлениеге берді. Енді біз ол кабельді қолға аламыз. Акиматтың негізгі мақсаты бізге материалмен обеспечить етсе, материалды біз екінші бұзылған жүйесін жөндейміз. Сол кезде осы мәселе шешіледі деп ойлаймын. Алатау жарық компаниясы істен шыққан қосалқы желінді қалпына келтіруге бекініп отыр. Жұртшылықты мазалайтын тағы бір мәселе көшеде жарық жоқ. Балабақшаға барып келу үшін әлі күнге қолшаммен жүр. Зарлап жүріп Текелі көшесіне асфальт төсеуге қол жеткізіпті. Алайда жол салушылар жұмыс істеудің орнына карт ойнап жүр. Өйткені төсейтін асфальттар жоқ көрінеді. Ұлан Тәліпбай, Максим Шулепов, Алматыдан. Жамбылдықтар шайнекті шай ішу үшін емес, жол төсеу үшін пайдаланады екен. Асфальт төсеудің жаңа технологиясын ойлап тапқан мердігерлер Меркі ауданының жолын жөндеп жатыр. Алайда компания мұны технологияның жаңаруымен емес, техниканың жетіспеуімен байланыстырды. Құрал сайман жоқ болғандықтан битумды шайнекпен құюға мәжбүр екен. Ал мердігердің бұл тірлігі Ағарал ауылының жұртына жақпай қалды. Серунға шықса, мынандай жол, ойбай шақамына құлап қалсады, мына нені білем мынаны, кім істеген? Кім істесе енді дұрыс істемеген. Ол енді соқыр адамдай көрініп тұр ғой, 2 адам мынандай бұл өтетін. Құдайдың берген жолын сондай тар қылып, сол цемент немен асфальттан қалған ақшаға қайта есігін жамайды. Жөнделмей тұр ғой. Одан бері 2 ай болдым. Ал атқамінерлер төселген жолды тексермей 305 миллион теңгені кәсіпкерлердің шотына аудара салған. Мұндай жауапсыздыққа жол берген Ағарал, Ағырмен және Сарымолдаев ауылының әкімдері екен. Барлығында мердігерлер асфальттың ұзындығынан да, қалыңдығынан да жеп қойған. Сондықтан әкімдік мердігерлерге жолды қайта жөндеуді міндеттеді. Ал енді мынау Ағаралда жаңа шайнекпен құйып жүрген бойынша бүгін әкіммен мен сөйлескем. Олар айтып отыр, техникамыз дайын, қазір тек қана асфальт укладчик таппай жатыр деп. Сол асфальт укладчик тапсақ, осы 1-2 күнде қайтадан қалпына келтіреміз деп уәдесін беріп жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев кешеге шықырым Баку қаласына ұшып барды. Мемлекет басшысы жұмыс сапар аясында дүниежүзілік климат саммитіне қатысты. Бүгін Баку Олимпиадалық стадионынан президентімізді Ильхам Әлиев пен Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш қарсы алды. Қасым-Жомарт Тоқаев пленарлық сессияда ең бірінші болып сөз сөйледі. Ол әлемдегі су ресурстарына қатысты бірқатар мәселеге тоқталды. Дүние жүзінде болып жатқан табиғи апаттың 80%-дан астамы сумен байланысты екенін атап өтті. Бұл проблемалардың алдын алу үшін келесі айда Қазақстан Франциямен бірлесіп ауқымды форум өткізетінін еске салды. Биыл біздің еліміз бұрын соңды болмаған алапат су тасқынымен бетпе-бет келді. Келешекте осындай төтенше жағдайлар кезінде жедел әрекет етіп, одан кейінгі қайта қалпына келтіру жұмыстарын тез атқару үшін қауіп-қатерді басқарудың кешенді жүйесін енгіземіз. Су мәселесіне жаһан назарын аудару мақсатында биыл желтоқсан айында Франциямен бірлесіп Вануату саммитін өткіземіз. Форумға қатысушылар су ресурстарын жаһандық деңгейде басқару мәселелерін талқылайды. Қасым-Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Сонымен қатар мемлекет басшысы Каспий теңізіне төніп тұрған қауіпке де тоқталды. Ал экологиялық проблеманың алдын алу үшін Әзірбайжан президенті Каспий маңы мемлекеттерінің сарапшылар тобын құру туралы ұсыныс айтқан еді. Қасым-Жомарт Тоқаев мұны бірауыздан қолдады.
Сириядағы азаматтық соғыстың басталғанына биыл 13 жыл бопты. Осы уақытқа дейін Шам еліндегі жағдай бір сәтке де тұрақталмады. Ал Астанада мұндағы қақтығысты тоқтату үшін 22-ші келіссөздер отырысы өтті. Жиынға 11 елдің делегаттары сөз сөйлеуге шақыртып алған. Дөңгелек үстелге Сирия атынан сыртқы істер министрінің орынбасары Айман Раат пен оппозициялық биліктің өкілі арнайы келіпті. Сондай-ақ соғысты тоқтатуға келіп, елді Ресей, Түркия мен Ираннан да делегаттар бар. Ал біздің елдің атынан жиынға сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу қатысты. Соңғы 2 күн ішінде келіссөздерге қатысушы тараптар Астана процесінің кезекті отырысы аясында Сириядағы жағдайды әрі қарай тұрақтандыруға және ондағы гуманитарлық жағдайды жақсартуға бағытталған аса маңызды әрі мазмұнды келіссөздер өткізді. Өздеріңізге мәлім, Қазақстан Республикасы өзінің мүмкіндіктеріне орай достас Сирия халқын және Сирия ішілік реттеу процесін қолдауға күш-жігерін салып келеді. Айта кету керек, Сириядағы жағдайды тұрақтандыру бойынша Астанада келіссөздер 2017 жылдан бері тұрақты өткізіліп жатыр. Негізі Елордадағы алаң өз жұмысын былтыр маусым айында тоқтатқан тұғын. Бірақ биыл тараптар бас қалада қайтадан дөңгелек үстелге жиналды. Енді келесі жылдың бірінші жартысында тағы да бірігіп ақылдасуға уағдаласып тарасты. Медициналық мекемелерде дәрі-дәрмек тапшылығы мүлде болмау керек. Ал 2025 жылға арналған дәрі-дәрмекті жеткізу рәсімдерін биыл жыл соңына дейін аяқтау қажет. Үкімет отырысында премьер-министр осындай тапсырма берді. Олжас Бектеновтің айтуынша ұлт денсаулығын нығайту үшін халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету аса маңызды. Мемлекет медициналық көмек көрсету көзінде және есепте тұрғандарға дәрілік заттарды тегін береді. Бұл мақсатқа биылдың өзінде бюджеттен шамамен 500 миллиард теңге бөлініпті. Ал денсаулық сақтау министрі тиісті жұмыстар жүргізіліп жатқанын айтты. Ағымдағы жылы бірыңғай дистрибьютордың 25 жылға арналған сатып алу науқанының мерзімінен 2 ай бұрын басталуына орай 25 жылдың 1 қаңтарына дейін СК фармация қоймаларына дәрілік заттардың жеткізілуі толық қамтамасыз етілетін болады. Дәрілік заттарды ашық пайдалану үшін биылғы жылы әлеуметтік әмиян арқылы дәрілік заттарды электрондық түрде беру бойынша пилоттық жобасы іске қосылды. Сондай-ақ министр жуырда дәрілік заттарды таңбалау мен қадағалау мәселесінің толық аяқталғанын айтты. Бұл халыққа қажетті препараттардың өндірушіден емделушіге дейінгі жеткізілуін штрих-код арқылы қадағалап отыруға мүмкіндік береді. Асар Руме жақсылық жасаушы ма, әлде халықтың ақшасын асаушы ма? Қазақстандағы қайырымдылық қорының басы бәлеге қалды. Жұртшылық талай жылдан бері жетімді жебеп, жесірді демеп жүрген ұйымның жұмысына күмән келтіріп жатыр. Өйткені онда өткені бұлыңғыр алаяқтық үшін айыпты болғандар көп көрінеді. Сосын олар елден жиналған миллиардтардың нақты есебін неге бере алмай отыр? Как можно стремиться к каким-то крутым материальным вещам, роликсам и так далее, когда у людей просто хлеба нету и хотя бы просто дома, да? Даудың басы Дамир Аманжоловтан басталды. Асар Руме қорында атсалысып жүрген азамат жылап тұрып жұртшылықты бір күнде 100 миллион жинауға шақырған еді. Барлық қаражат мұқтаждарға 10 үй сыйлауға жұмсалатынын жеткізген. Бірақ бұл блогер Еркежан Шайхтың шамына тиді. Арудың сөзінше қайырымдылыққа үндеп егіліп тұрған сері кезінде курс сатамын деп талай сенімге селкеу түсірген. Сондықтан атақты қордың ашықтығына күмән келтірді. Қайырымдылық қордың қарашаға беріп жатқан көмегін ешкім жоққа шығармайды. Бірақ неге қор айналасына клиент күдікті тұлғаларды жинап алған? Жалғыз бұл емес, ондағы біраз адамның былығы бастан асады. Әрине, сан сұрақтың туындауы орынды. Блогер Еркежан Шайхиеваның Instagram парақшасынан. Блогер қайырымдылық қорын үнемі айналшықтап жүретін біраз адамның атын атап түсін түстеді. Былықтарын да тізіп берді. Кейін әртейіннің есебін талап етті. Артынша Асар Руме басшысы Асхат Нұрмашев үндеу жасады. Танымал адамдардың бұған дейін не істеп, не бүлдіргенін анықтап жүретін бізде уақыт жоқ. Оған жауапты емеспіз. Көздегеніміз жақсылық қана. Тағы 30-40 миллион жинап, соның 10-15 миллионына ғана үй әперді деп жатыр. Құдай сақтасын. Біз халықтың 100 теңгесінде қалтаға басқан емеспіз. Қайырымдылық қоры кейін парақшаға өткен жылдың есебін жүктеді. 2023-те 3 миллиард 900 миллион жылу жиналған көрінеді. Бірақ бәрінен бұрын бұқараны қызметкерлердің миллионға жуық айлық алып, іс-сапарға қыруар қаражат жұмсайтыны таңғалдырды. Бірақ нақты қанша ақшаның қайда кеткеніне көпшіліктің ақыры көзі жеткен жоқ. Өйткені өкілдер сандарды кестемен кестелегенмен ешқандай заңды құжат ұсынбады. Нақты сумалар ол расымен ба, өтірік па, оны қазіргі таңда белгісіз. Біріншіден, екіншіден, ондай құжаттар заң бойынша ондай құжаттар жоқ.
яғни дегеніміз халықтың беріп жатқан қаражаттары заңда таратылып жатыр ма, таратылмай жатыр ма, қазіргі таңда айта алмай жатырмыз. Сонымен қатар операция жасаймыз дейді. Олар көрсетіп отырады. Енді көрсеткен ол жалпылама тыс тек бір бөлшегі. Блогер мен Асаруме арасындағы тұтанған жанжалдан кейін жұрт пікірі екіге бөлініп, заң тарапынан тексеріс жүргізуді талап етушілер көбейді. Бірақ елімізде әлі күнге қайырымдылық қорларының жұмысын реттейтін арнайы орган жоқ. Жақсылық жаршылары да, ішкі істер министрлігі де, мемлекеттік кірістер департаменті де үнсіз қалды. Айзада Оразалы, Еуразия бірінші арнасы. Алматы әкімдігі тұрғындарға ескерту жасады. 14 қарашаға қараған түні қалада тоқтаусыз жауын жауып, арты қарға ұласады екен. Сондықтан жүргізушілерден жолда барынша абай болып, көліктерінің дөңгелегін қысқыға ауыстырып, тосын жағдайларға сақадай сай болуды сұрайды. Өйткені ауа температурасы 1-ден 3 градусқа дейін төмендеп, көктайғақтың көкесі болғалы тұр. Бірақ жауаптылар айғарап жатқан жоқпыз дейді. 160 құм шашқыш техника кезекшілікке тұр екен, дайын екен, ал қар тазалауға 490 арнайы техника және 1000 жұмысшы жұмылдырылмақ деді. Шынымен солай болсын енді. Қызылордалықтар енді 21 миллиард теңгеге жуық қаражатқа салынған әуежайдан ұшатын болды. Президенттің тапсырмасы бойынша шаһарда Қорқыт Ата әуежайының жаңа терминалы ашылды. Ауданы 7,5 мың шаршы метр терминалда телескопиялық баспалдақтар бар. Қол жүктерін тексеру автоматтандырылған. Жобаны іске асыруға Болат Өтемұратов қоры 20,9 миллиард теңге инвестиция салыпты. Жаңа терминалды іске қосу әуе айлағының өткізу мүмкіндігін 7 есе арттырмақ. Оның ашылуына премьер-министр Олжас Бектенов те барып келді. Өздеріңіз білетіндей, мемлекет басшысының сыр еліне деген ықыласы ерекше. Қасым-Жомарт Кемелұлы осы терминал салынып жатқанда да арнайы келіп әуежайдың халықаралық стандарттарға сай болуы керектігін қатаң тапсырған болатын. Көріп отырғанымызда 2 жылға жуық уақыт ішінде заманауи үлгідегі жайлы көрікті терминал бой көтерді. Жаңа терминал Қызылорда облысының дамуына тың серпін береді деп сенемін. Таиландтағы мейрамханада байқамай 3 миллион теңге төлеп кеткен қазақстандықты іздеп жатыр. Осы елге саяхаттап барған отандасымыздың ішіп жеген тамағының құны 2000 бат бопты. Біздің ақшаға шаққанда 28 мың теңге. Бірақ қарны тойған жерлесіміз шатасып 100 есе көп, яғни 200 мың бат төлем жасап кетіп қалған. Қол ашық клиенттің бұл әрекетіне дәмхана қызметкерлері алғашында мән бермеген. Тек тексерістен соң түбіртекпен тапсырыстың сәйкес еместігін білген мейрамхана басшылығы артық олжаны қайтаруды жөн көріпті. Тіпті қазақстандық банкке шыққан карта иесі туралы ақпарат сұрастырған. Жомарт Жанның фотосын да әлеуметтік желілерге жариялаған. Өкінішке қарай 3 миллионның иесі әлі табылмады. Бүгінге осы ардақтағайын арнамыздан алыстап жаңалықтардан қалысқап жүрмеңіздер. Дидарласқанша.